Мен жеттім, толдым деген адамның дамуы тоқтап, міндетті түрде кері кету басталады дейді ғұламалар. Егер тұлға адамның дамуының шыңы болса, даралығы оның тереңдігі дегенмен келісесіздер ме? Сондықтан өз мүмкіндігіңді ескеріп, оны үнемі дамытуға тырысу керек. Адам бір ғасыр жасаса да, ғасыр бойы қалай өмір сүру керектігін үйренеді ау. Менің бойымдағы мазасыздық пен қанағаттанбаушылық дамуымның кілті. Ересек адамға бір нәрсе туралы кеңес беру, үйрету оңай емес. Жастарға да ақыл айту оп-оңай дей алмаймын. Дегенмен өз мамандығым үшін тырысып келем, тырысып келем.